Ассалаумағалейкум ағайын, қалайсыздар? Біз мына жерге 16-да 11 деген үй салып жатырмыз. Осы жерден Алла қаласа сіздерге осы үйдің толық процесін көрсеткім келіп тұр. Қанша расход кетті, қанша күніміз кетті деген сияқты. Нольдан үйдің ішкі ремонты біткенге дейін. Бірге болыңыздар. Кеттік. Үй салам деп атсаңыздар, сіздерге бірінші кезекте проект керек. Проекттен бұрын ақша керек. Жалпы ниет керек десең. Жарайды. Үй салам деп атсаңыздар, сіздерге бірінші кезекте проект керек. Проекттеріңізді жақсылап сызып алыңыздар. Проектсыздар кезде каждый квадрат метр сіздерге не үшін керек екеніне жауап беріңіздер. Сосын барып сызғандарыңыз дұрыс болады. Егер сіздер архитекторсыз үйде өздеріңіз сызып атсаңыздар, ішіндегі размерлеріне мән беріңіздер. Көп адам содан шатасып жатады. Үй жасаған кезде ішкі размерлер дұрыс шықпай жатады. Сіздер егер сыртқы размерлер міне коробканы қызыл кірпіштен салып атсаңыздар 40 см, бөлме аралық бөлме фундаментті размері 25 см деп аласыздар ғой. Сол кезде сіздердің размерлеріңіз дұрыс шығады. Ал жалпы негізі бір 200-300 мың теңге беріп архитекторға сыздыртсаңыздар, сіздерге әдемілеп сызып береді. Әр нәрсені өзі маман жасаған дұрыс. Біз сөйттік, мына жерде архитекторға сыздырдық, 300 мың теңге алды. Оны сызбас бұрын бізге топосъемка жасатқызды. Топосъемка геодезист келіп, үйдің төрт бұрышын бәрін өлшеп, жердің биіктігін бәрін өлшетті. Бізге архитекторға берді. Архитектор оны алып, сызып, осының бәрін жерімізге посадка жасап берді, орналастырып берді. Планировка жасап берді. Қай жер қалай тұрады деген сияқты. Солай жасап кеткендеріңіз дұрыс болады. Проект бәрін сыздырып алғаннан кейін сіздерге екінші мәселе ол жақсы бригада керек. Жақсы ұста болмаса сіздің құрылысыңыз быт-шыт болады, былай айтқанда нервтан нерв болады ғой. Сондықтан да ұсталар алар кезде сіздер бір туысқандарыңыздың, таныстарыңыздың бір жақсы бір мамандардан кеңес алып, рекомендациямен алғандарыңыз дұрыс болады. Көшеден танымайтын біреулерді ақшасына қызығып алудың қажеті жоқ. Бір танитын адамдардан кеңес алғандарыңыз дұрыс болады. Біз де солай істедік. Қазір үстін ұсталармен келісіп қойдық. Астын фундаментті тоже өзінің мамандарымен істеткім келіп тұр. Өйткені Азамат деген жігітпен кездесіп, консультация берді, бәрін қалай істейтінін көрсетті, жұмысы ұнады маған. Сонымен фундаментқа, осы фундамент құятын Азамат құрылыс деген жігітпен кірістік. Неге бұл кісімен істеп жатырмын? Өйткені бұл кісілер күн сайын бір нәрсені істей бергеннен кейін соның маманы болып кетеді. Қазір фундаментті қалай құйып жатқанымыз жайында өзіне сұхбат алайық, көрейік. Азамат, неге мына жерде былай 70 қалды, неге мына жақта 40-тан болып тұр? Енді мына 70-қа ар жаққа барған кезде түсіндірем бұны. Мына жағы 40-тан, бізде хомуттың шағы 40-тан кесілген проект осы. Хомуттың шағын 40-тан жасадық. Одан кейін хомуттың құлағы міндетті түрде бізде майысу керек. Потом хомуттың құлақтары біреусі мына жақта, біреусі мына жақта. Одан кейінгісі ар жақта шахматынан порядке кетеді. Неге? Бізде. Бұның себебі барлығы бір жаққа келіп қалмау керек та. Егер қатты нагрузка болса, мынау ашылуы мүмкін. Негізі үлкен құрылыстарда бұны вообще төрт жағынан айландырып береді. Олайдан істесек вообще лучше негізі. Бірақ енді бізде үй бір этаж болатын болғандықтан осы да жеткілікті. Көбісі мынаны бір ақ жағына салып жататындарды өзім көрем. Негізі ол дұрыс емес. Екі шетінен. Екі шетінен түседі. Одан кейін міндетті түрде құлағы майысу керек. Бұның көп адам құлақтарын майыстырмайды. Ал үлкен құрылыстарда бұның құлағын майыстырмасаң, технадзор қабылдамайды сенің жұмысыңды. Сондықтан одан кейін мынау міндетті түрде 10 см-ден кем болмау керек қой. Құлағы. Әр нәрсені өзінің маманына берсеңіздер, осындай бәрі чөткі болады. Сіздерге де түсіндіріп беріп отырмын. Мен негізі осы нәрселерінен біразын білем. Сіздерге түсінікті болу үшін Азамат өзі андай кәсіби түрде түсіндіріп беріп отыр ғой. Сен сұрадың ғой менен, неге 70 см қалды деп. Міне 70 см мына жерге келіп тұр. Одан кейін 40 тұр. Одан кейін 40, ары қарай 40 кетеді. Себебі бізге мына жерден бастап хомут пайлайтын болсақ, кірмей қалады арасына. Сол себепті барлығы жақсылап болу керек. Одан кейін құлақтардың барлығы майысқан, өзің көріп тұрғандағыдай. Мынау восьмерка. Мынау бізде восьмерка. Көп жерде бізде шестерка береді. Негізі үйлерге барсаң, проектілеріне шестерка береді. Сен восьмерканы қарашы, үстіне шығасың, менің салмағым 100 кг. Ешқандай майысу жоқ. Шақ 40-тан тұр. Егер осының орнында сен шақ 30-дан салып 6 арматурасаң, мынау майысу мүмкін да. Даже 30-дан қойғанның өзінде. 30-дан қойғанның өзінде. Мынау восьмерка майыспайды. Мен салмағым 100 кг. Болды. Көріпсің ғой.
Сосын Азамат, неге мына жерде арматуралар екіден, еще арасында мына жерде біреуден, неге олай? Мынау арматураның жалғанған жері ғой. Бізде 14-тік арматураның жалғанған жері 70 сантиметр болу керек та. Кейбір кісілер бұны азық қояды, үлкен құрылса да бұны нақыл деп айтады, жалғанған жерін. Мен сол жалғанған жер мынаған бой түседі, бұның ар жағына түседі жалғанған жер. Мына жер жалғанады, и бұған қарама-қарсы жер жалғанбайды. Одан кейінгі жер жалғанады да, мынау жалғанбайды. Через один ғой былай айтқанда. Шахматына. Шахматына бар екен через один. Бұның жалғанған жері, қалған жері біздің ар жағымызда. Мына жер ғой. Иә, міне осы жерде. Тоже 70 сантиметр. Иә, бұл жерде де 70 сантиметр. Тура сол барлық жаңа норма талаптарын сақтаймыз, барынша қолдан келгенше. И одан кейін бұл егер бір жағдайда болған кезде барлығы бір жерге түсіп қалса, бұл сыну қаупі бар да. Ал былайынан түскеннен кейін 4 арматура былай, 4 арматура былай түскеннен кейін Күшті бір қалыпты береді, иә. Сол үшін осылайынан жасалады. Болды. Мына көріңіздер ғой, естеріңізге. Сіздерге былай түртіп алғанға күшті нәрсе да. Мыналар не? Бұлар фиксаторлар ғой. Бұл үлкен құрылыстарда солдатик, сухарик деп айтамыз негізі. Не үшін керек бізге? Защитный слой ғой бетонға. Мынаның үстінде арматура тұрады бізде былайынан. Иә. Сонда астында защитный слой болады бетонға. Бізде арматура дейтін жерге жатқанмау керек. Егер жерге жатпаған жағдайда ол арматура жұмыс істемейді да. Кеңістік болу керек қой. Иә, кеңістік арасы 3 сантиметр, 4 сантиметр разница болу керек. Бұны біз сол үшін қоямыз. Сол кезде арматура өз функциясын атқарады ғой. Бұны тоже беталды қоя берудің қажеті жоқ шығар, өзін қоятын жерлеріне ғана қою керек шығар, иә? Енді қай жерге керек деп санаймыз. Сол жерге ғой, асты міндетті түрде ашылу керек қой. Бетон құйылғанда арматура жерге жабысқанмау керек та, сол үшін бұны саламыз. Болды, түсінікті. Біздің үйімізде проект бойынша 11 жерден колонна бар. Көбісі сол колоннаны дұрыс қалдырмай жатады. Соны қалай дұрыс жасау керек екен? Азаматтан бір ауыз сұрайық. Азеке, бізде мен қарап тұрмын. Колонна мына жерде біреуі қысқа арматуралар, біреуі ұзын. Неге осыны бір халыққа айтып өтсеңіз? Бізде біріншіден 16-лық арматура колоннаға бір этажды үйге болады. Мынау бізде біреусі ұзын, біреусі қысқа себебі. Егер барлығы бір жерден келетін болса, күш түскен кезде осы жерден сынып кету қаупі бар. Егер мынау біреуі қысқа, біреуі ұзын болса, екеуі күш мына жерге түседі, екеуі жоғары жаққа түсетін екен, сыну қаупі аз да бізде. Одан кейінгі мәселе, 16-лық арматура, бізде 16-лық арматура телобетоннан 80 сантиметр жатады. Бұны подушкадан шығарсақ та болады, бір этажды үйге, или осыдан үстен шығарсақ та болады. Одан кейін егер біз метр 20-ға құйсақ мынаны, мына жердегі бізде ең қысқа арматурамыз 80 сантиметр, ұзыны 1,80 шығу керек. Өйткені 16-лық арматураның бір-біріне жалғанатын нақ үлесі 80 сантиметр болады. Кейбір кісілер сөзін бөліп, кейбір кісілер мына жерде бетонна беті болса, мынандай шығарып қояды төртеу жерін. Негізінде ол дұрыс емес. Өйткені күштің бәрі осы жерге түссе, сыну қаупі бар да. Одан кейін бұл арматураның өзінің стандарты бар да. 16-лық арматура бір-біріне нақ үлесі 80 сантиметр, 18-90 сантиметр сөйтіп кете береді. 5-ке стандарт бойынша. Стандарт бойынша солай. Егер мынада 8 арматура болатын болса, ортасындағы арматуралар кішігірім болып 1 метр болып шығады. Жан-жағындағы арматуралар, шетіндегі арматуралар, олар ұзын болып шығады. 8 сал арматура берілген болса по проекту. Негізі осылайынан. Бізге мынау жеткілікті ғой, Осы жеткілікті, иә. Басты главный функциясын атқарады. Иә. Барлығын бір жерден қалдыруға болмайды. Негізі мүмкіндіктеріңіз болса, бір этажды үйге болатын болса, 3,5 метр жаңа өздеріңіздің үйлеріңіздің высотасына қарай тастап кеткен сразу дұрыс. Үзбей ма? Үзбей тастап кеткен өте жақсы. Әр жерден қамытты ілдіріп, мүмкіндік болса, сразу шаг 20, шаг 30-дан байлап тастап кетсеңіздерге дұрыс. Мынау болады, бірақ самый главный былай қысқа қылып жасамасақ болды. Ағайын, біз қазір фундаментқа бетон қабылдап жатырмыз, және де мына вибратормен жұмыс істеп жатыр. Азеке, бізге не үшін керек бұл вибратор? Үлкен құрылыстарда әділет вибраторсыз бетон қабылдатқызбайды. Бұл бетон біздегі жаңа сместің арасындағы барлық ауаларды шығаруға көмектеседі. Бұл фундаментте өте маңызды факторлардың бірі, негізі міндетті түрде салуымыз керек. Біз барған барлық үйімізде міндетті түрде вибратор саламыз. Ол міндетті түрде керек, Негізі керек, Біреулер істейді, біреулер істейді. Біреулер істемейді. Жаңағындай барлық адамға бірдей жақпайсың. Енді бірақ біз өзіміз барған жерде саламыз міндетті түрде. Бұл түсу керек. Жаңағы, например, арматура болса, соған бетонның жақсылап жабысуына да бұл әсер етеді. Ішінде ауалар қалып қалады оғанда, кішкентай пузырь болды, пористі болғанда. Ондай болмайды бұда. Вибратор салғаннан кейін. Атам істемеді деп істемей жүрмеңіздер. Енді өздеріңіз білесіздер ғой, негізінде салу керек. Көрсетіп өтші мына жаңа ауа шығарып жатқанды ше. Мыналардың барлығы осы вибратор салғаннан кейін шығып жатқан ауалар ғой, бетінде өздеріңіз көріп тұрсыздар.
озық. Мына жерге жасап жіберіңдерші. Ана не. Салып жүрші, Ержан. Барлығы дірілдетеді ғой, жерге дейін дірілдетеді. Бұған сосын анша-мұнша апалық шыдамайды, иә? Иә, тайротпен жақсы апалық береді. Қандай тайротпен қысып тұру керек та, өйткені мынау. Видеода көріне ма, көрінбей ма? Көрінді ме? Барлық болды шығып жатыр. Еще отырып жатыр ғой жайлы. Иә. Көп салуға да болмайды. Өйткені көп салса шебен отырып кетеді астына. Сол үшін жақсылап салу керек өз нормасымен. Осылай. Бәрі неру болу керек. Мына жерде қазір енді видеода көрінбейтін шығар, бірақ кәдімгідей вибрация беріп отыр мына жерде. Сол үшін де аты вибратор ғой. Осымен ағайын, бізде фундаменттің этапының аяқталуына аз қалды. Осы этапта қанша расход кеткен сіздерге қазір айтып өтем. Ал қазірге ертеңге қандай жұмыстар қалды, осы фундаментке қатысты, соны айтып өтейін. Біз қазір гидроизоляция жасап қойдық, обратный засыпка жасаймыз. Сосын черновой су құбырларын жүргіземіз да, біз мына бетіне монолит тоқып, арматура тоқып, полностью монолит құйып тастаймыз, мына жақтан бетон. Сол кезде бізде 10 сантиметр мына жерден болады. Бізде қазір проект бойынша 60 сантиметр, монолит құюымен 70 сантиметр болады фундаменттің биіктігі. Бізде сондай бір ой қалыптасып кеткен арамызда, үйдің фундаменті биік болса, үйің еңселі болады, әдемі болады деген. Мен олай ойламаймын. Сіздер осы туралы ойларыңызды жазып өтіңіздер. Үй бірінші кезекте ыңғайлы болу керек деп ойлаймын. Ол кішкентай баланың қауіпсіздігі де, үлкен кісілердің кіріп шығуына да ыңғайлы болу керек. Мен ойымша осы 60 сантиметр самый раз ғой былай айтқанда. Ертең 5 ступенька болады. 10 сантиметр оның брусчатка кеткен кезде таза 60 сантиметр болады. Расходқа келетін болсақ ағайын, бізде осы үйге қазір осы этапында 4 миллион 400 мың теңге кетті. Оның үшін не кетті десеңіздер, 1 миллион 322 мың теңге бізде арматураға кетті. 16-лық, 14-лік, 12-лік, 10-лық бәрі бар. Сосын бетонға бізде подушкасына 40 куб кетті, бетіне 23 куб кетті. Общий 63 куб кетті. 25 мың теңгеден 350 марка. Бізде 1 миллион 600 мың теңгедей ақша шықты. Сосын 2 рет бетононаса шақырдық. Әрқайсысы 120 мың теңгеден 240 мың болды. Жұмыс ақысы 1 миллион теңге болды. Кішкене бізге скидкасын жасап берді. Сосын пакет бар, сантехниканың заттары бар. Мен сіздерге қазір мына жаққа жазып өтем. Сонда общийында 4 миллион 400 мың теңгедей ақша кетті. Тракторына кетті деген сияқты ғой. Бұл көп па, аз ба, өздеріңіз комментарийде жазып отырыңыздар. Енді біз барынша стандартқа сай қылып жасадық. Мынандайдың бәрін геодезист шақырып, чтобы центрында шығып тұру үшін колонналар. Сол үйдің іргетасы ол ең басты нәрсе ғой, сондықтан да осы этапында ақша аямаған жөн. Енді келесі серияларға біз өтетін болсақ, біз келесі серияда осы жақтың монолит құямыз, арматура тоқимыз, және де біз уже кірпішке кірісеміз. Кірпішті қандай раствордан жасаған дұрыс, біз қызыл кірпіштен жасаймыз, үйді соғамыз. Сол туралы видео түсіреміз. Егер видео қызық болса, сіздер тіркеліп қойыңыздар, қолдап қойыңыздар. Енді барынша сіздерге түсінікті қылып түсіруге тырыстым. Рахмет.